Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық музыкалық драма театрында қазақ поэзиясының падишасы Фариза Оңғарсынованың шығармашылығына арналған «Сенің махаббатың» атты поэтикалық музыкалық қойылымның тұсаукесері өтті. Спектакльдің қоюшы режиссерлері міндетін Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Нұрлан Жұманиязов пен Болат Ұзақов атқарды. Режиссердің сөзінше, қойылымдағы басты мақсат ақынның өмірі мен шығармашылығына шолу жасай отырып, көрермен қауымға рухани әсер ету. Фариза апамыздың өзінің бейнесін алып жүретін Алтынай Нөгірбек белгілі актрисамыз болды. Орталық тұлға сол кісінің бейнесі. Бірақ біз бұл жерде ол кісінің поэзиясына баса көңіл бөлгендіктен бұлай сыртқы ұқсастығын ештеңе іздеген жоқпыз. Өйткені ол негізгі айтылатын ой апайдың ішкі жан дүниесі. Ақынның поэзиясына арналған кеште көрерменге Фариза Оңғарсынова өмірінің әр кезеңдері жазған өлеңдерден құрастырылған ой саларлық қойылым ұсынылды. Ақынның анасының рөлін Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Бақыт Исабекова сомдап шықты. Мен үшін бұл спектакль өте бір толғаныс. Өйткені Фариза апа деген ол тұлға ғой. Енді ол кісіні туған ананы ойнау ол оңай емес. Өйткені Фариза апаны алып десек, алып туған ана ғой. Сол ананы ойнауда мен үшін үлкен жауапкершілік. Сондықтан мен іздендім, өйткені бұл жерде анасы бүкіл елдің анасындай ақыл айтады. Балам дейді, сен еш уақытта мінезіңді, сеніміңді, сезіміңді жоғалтпа дейді. Жұмат Шанин атындағы Шымкент қалалық академиялық қазақ драма театры жаңа қойылымның тұсауын кесті. Көрерменге жол тартқан туынды комедия жанрында авторы ресей драматургы Надежда Птушкина. Күтпеген кездесу деп аталатын спектакльде анасына қамқоршы боламын деп кәрі қыз атанған арудың тағдыры баяндалады. Қойылымда небәрі 4 ақ актер ойнайды. Маңыздысы әртістердің аздығында емес, анаға деген мейірімді көрерменге жеткізу болатын. Жәмилә Бекмұрзаева анасы үшін өз өмірін құрбан еткен ару. Ол өзіне өмір сыйлаған жанның жағдайын жасаймын деп кәрі қыз атанады. Бірақ 50 жастан асқанда өмірлік жары оны өз іздеп келеді. Абайсызда пәтерлерді шатастырып алған ер азамат аяқ асты қалаулысын жолықтырады. Осылайша жас жігіттің жүрегін жаулап аламын деп ойламаған ару анасын күтпеген жерден шексіз қуанышқа бөлейді. Қазақстан Республикасы ұлттық кітапханасында Қазақстандағы Үндістан елшілігі ұйымдастырған «Ғажайып Үндістан» таңғаларлық көпқырлы мәдениет атты фотокөрме ашылды. Экспозицияда көрермен қауым назарына үнді елінің бай мәдениетінен сыр шертетін бірегей фото еңбектер ұсынылған. Көрменің басты мақсаты Қазақстан мен Үндістан арасындағы ынтымақтастықты тек мемлекеттік аппаратта ғана емес, халық арасында да нығайту болып табылады. Біз үнді елінің мәдениетіне, оның туризмге арналған керемет мемлекет екеніне қазақстандықтардың, әсіресе жас ұрпақтың қызығушылығын тудырғымыз келеді. Үндістан ол тек Гоа мен Тәжмахал ғана емес, Үндістан ол әлдеқайда үлкен, бай мемлекет. Фото көрме 4 бөлімге бөлінген. Біріншісінде көрермен назарына ұлттық фестивальдер мен мерекелерді тойлау сәттері түсірілген суреттер ұсынылды. Екінші бөлім мәдени мұралар мен тарихи орындарға арналған. Үшінші бөлімде Үндістанның бай жануарлар әлемі ұсынылған. Ал төртінші бөлім үнді қалыңдықтарына арналған. Себебі Үндістан өзінің ерекше үйлену салтанатымен әлемге әйгілі бола алған. Суреттерден бөлек шарада кітапхана қорынан және Үндістанның кітап бұрышынан Үндістанның тарихы мен мәдениеті туралы Үндістан маржан атты қазақ, орыс, ағылшын және хинди тілдерінде кітап көрмесі ұйымдастырылды. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 31 қаңтар күні Қостанай облыстық орыс драма театрының труппасы «Под небом Парижа» қойылымын ұсынады. 31 қаңтар күні Чехов атындағы Павлодар облыстық драма театрында «Корабль дураков» спектаклі өтеді. 31 қаңтар күні Шығыс Қазақстан облыстық қазақ драма театрында «Қасқыр ұлыған түнде» қойылымы ұсынылады.